Армысыздар эфирде күндізгі жаңалықтары бүгін студияда мен Данаш Хамзина. Осыдан бір сағат бұрын Елордада Нұр Отан партиясының кезектен тыс 19-шы съезі өтті. Алқалы жиында бастауыш партия атынан президент сайлауына қатысатын үміткердің есімі белгілі болды. Ол қазіргі мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев. 65 жастағы азаматтың кандидатурасын ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Назарбаев ұсынды. Мұны жиналғандар бір ауыздан қолдады. Өз сөзінде елбасы Тоқаевты тәжірибелі саясаткер және сенімді серігім деп атады. Айта кетейік, съезге барлық деңгейдегі депутаттары, саяси кеңес мүшелері, партия ардагерлері, аймақтық филиал мүшелері мен Жас Отан жастар қанатының белсенділері қатысты.